Хей, бәріңіз достар, сізбен бірге Әлімхан СТВ. Бүгін біз, достар, сұрақ жауап видеосын түсіретін боламын деп кеше айтқанмын. Сол сұрақ жауап видеосын түсіремін. Так, неше сұрақ жазғандарыңызды қараймын. Ал так, сұрақтарыңызға жауап беремін, әрине. Так, ал мен бүйтіп жазғаным: сұрақтарыңызды қойыңыздар, go деп. Так, ал бастайық, достар, видеомызды бастаймыз. Арнаға лайк басып, арнаға тіркеліп, қолдап, 100 подписчикке жеткізіп тастайық десеңіз, бес ақ қана подписчик қалды. Мен бүйтіп жазғанмын комментарийға: сұрақтарыңызды қойыңыздар, go деп. Андай екі. Так, суретші Есбол KZ жазыпты: шын атың кім? Мен шын атым ба? Ильяс. Қай қалада тұрасың? Мен Атырау қаласында тұрамын. Қалада емес енді, почти ауылда тұрамын. Достарың көп па? Енді көп емес енді, ютуберлер достарым көп. Мен ютуберлермен кездестің бе дейді. Біреумен кездестім, Әділхан Исатаевичпен. Сәлемдеш. Сәлем, суретші Есбол. Так, блогер Бага дейді: шын атың кім? Мен шын атым айттым ғой, Ильяс. 94 ботқа қалай жеттің? Білмеймін, өзім де түсінбей қалдым. Қалай, өзім де қалай тез көтеріліп кеткенімді түсінбей қалдым. Бара бара сөйтіп 100 подписчикке, 500, 1000 подписчикке жетеміз. Әлихан KZ-қа жеткен келе ме? Әлихан KZ, ол да 100 подписчик бар ма? Өзім қалауым, жеткім келеді, иә. Ютубта жан досым бар ма? Ютубта жан досым Какаши Хатаке. Так, мына мастер айтады: жан досың кім? Жан досым Какаши Хатаке. Ютубқа не мақсатпен келдім? Ақша табу үшін, ақша табу үшін келдім ютубқа. Так, сенің атың кім? Менің атым Ильяс. Ютубқа не үшін келдің? Ақша табу үшін. Сен ютубтан ақша табатынын білесің бе? Иә, білем. Сен қалай тез дамып кеттің? Кәдімгідей мен өзім де түсінбей қалдым, бірақ. Сенің шын атың кім? Менің шын атым Ильяс. Сенің жасың нешеде? Менің жасым 13-те. Ютубта несімен қызықтың? Ютубты ма? Ютубта видео түсіру үшін, ақша табу үшін, кәдімгі анандай қызықты контенттер шығару үшін, сіздерге ұнау үшін, кәдімгі қызықты видео шығару үшін, адамдарға ұнау үшін, сол ютубқа сол үшін қызықтым. Так, сен қай қалада тұрасың? Мен Атырау қаласында тұрамын. Сен ең жақын ютубер досың кім? Какаши Хатаке. 100 подписчикке жеткенде не істейсің? Мықты видеолар түсіремін. Сен топсың, ең болмаса маған сәлем жолдашы. Аманер Жасұланов, сәлем. Сенго айтады: сен видео түсіріп келе жатқанына неше ай болды? Мен видео түсіріп келе жатқаныма почти 2 ай болды. Сен өз өзің дамып кетемін деп ойлайсың ба? Иә, ойлаймын. Алла қаласа, 500 подписчикке де жетеміз, 100 подписчикке жететін шығармыз. Сен өскенде кім боласың? Ютубер. Жасың нешеде? 13-те. Атың кім? Ильяс. Қай облыста тұрасың? Атырауда. Сынымда ең үлкенсің ба? Сынымда ма? Жоқ, ең кішкентаймын. Мен ондай кішкентай емеспін, нормально. Сен қызықты видеолар түсіресің и топсың. Маған сәлем. Рахмет және сәлем, Синго. Сен қалай көп адам подписаться етті? Руың қандай? Руым қокеш. Сен қалай көп адам подписаться етті? Өзім де білмей қалдым. Бір сұрақты қоя алмаймын. Телефон моделі қандай? Ол не модель деген, білмеймін. Сенің қанша досың бар? Біршама досым бар. Адамдармен жақсы араласасың ба? Иә. Алдағы мақсатың қандай? Менің мақсатым 1000 подписчикке жету, иә. Сенің қызың бар ма? Жоқ. Отбасында қанша адам? Отбасында бес. Ал, достар, видео аяқталды. Сіздермен болған Әлімхан СТВ. Мен арнама тіркеліп, қолдап және лайк басып, 100 подписчикке жеткізіп тастайық. Мен сіздерге сенемін. Видео аяқталды. Осымен сұрақ жауап видеосын түсірдік. Ал, достар, видеомды аяқтаймын. Сіздермен болған Әлімхан СТВ. Бәріңізге сау болыңыздар.